Бүгінгі сайлауға шетелдегі қазақстандықтар да белсенді қатысуда. Солардың қатарында Ұлыбританияда жұмыс істеп, немесе білім алып жатқан отандастарымыз да бар. Лондоннан келген халықаралық байқаушы, Лондон дипломатия академиясының ректоры Джозеф Муфсут Англияда тұрып, білім алып жатқан қазақстандықтардың саяси белсенділігіне тәнті болғанын айтты. Менің ойымша, бұл сайлау Қазақстанның болашақ стратегиялық даму бағытын айқындайды. Мемлекет жарқын болашаққа адымды қадам жасап отыр. Жетістікке жетелейтін жоспарлар баршылық. Оларды жүзеге асыру біліктілердің ғана қолынан келетініз. Көшбасшы қашанда халықтың ізгі тілектерін, армандарын жүзеге асыруға ұмтылуы тиіс. Қазақстанның қай азаматы болмасын, сыртта жүрсе де дауыс беріп елдің дамуына атсалысқысы келетінін байқадым. Бұл өте тамаша қасиет.